Сізді қоршаған қазіргі сыртқы әлеміңіз бұл сіздің айнаңыз. Ол қателеспейді. Сыртта болып жатқан жағдайлар жайдан жай болмайды. Қазіргі сіздің өміріңізде болып жатқан келеңсіз жағдайлар, сізге ұнамайтын жағдайлар, өмір әділетсіз, неге менің басымнан бұл жағдай болып жатыр деген жағдайлардың бәрі бұл сіздің ішкі жан дүниеңіздің көрінісі. Мұндай жағдайда сіз бұл неге менде болып жатыр емес, бұл ситуация болуына мен не дұрыс жасамай жатырмын деген сияқты сұрақты өзіңізге қойыңыз. Бұл ситуация сізге не сабақ беріп жатыр? Осылай сұрақ қою арқылы өзіңізге анализ жасаңыз. Осылай өзіңіздің ішкі әлеміңізді реттеу арқылы, ішкі күйіңізді реттеу арқылы сырттағы әлеміңіз өзгере бастайды. Мен жертвамын, мен кінәлімін деген сайын сіздің өміріңізде, сыртқы әлеміңізде соған сай жағдайлар бола береді. Әлем саған қарсы емес. Ол тіпті саған арнайы ештеңе жасамайды. Ол тек сенің ішкі күйіңді дәл нақты бейтарап түрде көрсетеді. Өміріңді өзгерткің келе ме? Сыртқы жағдаймен күреспе, ішкі дүниеңді өзгерт. Сонда айналаң да өзгереді.